Бүгін күндердің султаны жұма күніне орай елордада жаңа мешіт жамағатқа есігін айқара ашты. Бүгінгі шауынға қарамай жамағат көп жиналды. Ар-Рахман деп аталған бұл бас қаладағы 12-ші мешіт. Құлшылық орнының ашылуына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасының бірінші орынбасары Наурызбай қажы Тағанұлы, Наиб муфти Бауыржан Әбдірашұлы мен елордадағы мешіттің бас имамдары қатысты. Наурызбай Тағанұлы көпшілікке мешіт салудың пайдасы жайында насихат айтты. Бүгін мінекі біз бұл мешіттің атын халықтың сұрауымен діни басқарманың ұйғарымен Ар-Рахман деп аты қойылды. Ар-Рахман деген Алланың 99 атының бірі. Алла рахымды, рахымдыларды жақсы көреді. Сондықтан мінекі Ар-Рахман деген сөзді көбірек қайталау арқылы біз мейірімділік жүрегімізге ұялайды екен. Пайғамбарымыз сасам хадисінде. Міне осы мейірімділікті насихаттасын. Бұл мешіттің жанында тұрған халық мейірімді болсын деген мақсатта иншалла біз дұға жасап жатырмыз. Иншалла Алла субхана ва тағала сол осы жерде тұрған елдіге осы мешіттің шапағатымен Алла тағала тілектерін қабыл етсін дейміз. Жалпы аумағы 70 сотықтан асатын мешітке 800-ден аса жамағат сыйып кетеді. Құрылысы соңғы 5 жыл бойы жүргізілген мешіт жақында аяқталды. Кәсіпкерлер мен жергілікті жамағаттың көмегімен тұрғызылған Ар-Рахман мешітіне енді діни рәсімдер, Құран әліппесін үйрету сабақтары жүргізілмек. Осы жерде халыққа өте жақсы болды. Жұма намазға қаланың ішіне барушы. Енді осы үйіміздің іргесінде мешіт ашылып өте қуанышты халықта жағдайда тұрмыз. Осы халықтың қуанышы мүбәрәк болсын. Бүгінгі жұма күні қабыл болсын барлық халыққа. Мешіттің ашылуына орай муфтидің орынбасары Бауыржан Әбдірашұлы жиылған жұртқа діни басқарма еліміз бойынша бекіткен харамнан қашық, халалға асық болу тақырыбындағы уағызын арнады. Сондай ақ жұма намаз алдында бірінші наиб муфти жаңа мешіттің имам боп тағайындалған Руслан Байзақыпты көпшілікке таныстырды. Сондай ақ бүгін мұнда құтпа айтылып, алғашқы жұма намаз да оқылды. Ақсақалдарымыз жұма намаз аяқталған соң бата берді. Иә, елімізде осындай жағымды жаңалық көп болғай.